Ал жануарларды қорғау ұйымдарының өкілдері мемлекет басшысынан заңға қол қоймауды сұрады. Себебі құжаттың бір қайнауы ішінде, дейді мамандар. Заң қабылданатын болса, иесіз қалған жануар хайуандарды жаппай аулау белең алады. Қоғамдық ұйым өкілдері үкімет пен мәжіліс ұстанымдарымызға құлақ аспады деп отыр. Заңға ұзын ырғасы 25 ұйым қарсылық білдірген. Мәселен, заң жобасында жануар хайуандарды ұстайтын орталық салу үшін арнайы жер бөлу, оларға мемлекет тарапынан қолдау көрсету қарастырылмаған. Ескерілуі тиіс өзге де тұстары бар. Два месяца, получается, убрали. Мысалы, қазір иесі екі айдың ішінде анықталмаған жағдайда хайуанды аулауға атуға рұқсат етілетін. Енді осы норма алынғалы жатыр. Сосын төрт аяқтыларды қасақана өлтіргенде ғана жаза қолданылады. Ал бұзақылық жасап, абайсызда өлтіріп алса, ол үшін жауапкершілік көзделмеген. Міне осы тұстарды да ескеру керек еді. Сондықтан біз заң жобасын әлі де толықтыруды және президенттен аталған құжатқа қол қоймауды сұраймыз. То есть это умышленный.